Barbar Nayasına hoş geldinizler. Sizler mi birge men Ayşa, Armuran және бүгінгі көретін видеоларымыздың аты 24 сағат бір бөлмеде челлендж. Сіздер көріп тұрғандай біз енді ғана душтан шықтық. Қазір біз өзіміздің керек заттарымызды осы бөлмеге алып келеміз және 24 сағат осы бөлмеден шықпайтын боламыз. Видеоны бастамастан бұрын лайк басуды және подписаться етуді ұмытпаңыздар. Тек қана сіздер біздің күміс батырмалығымызға әсер етесіздер. Олай болса, видеомызды баста. Енді осы скотчтан аттауға болмайды 24 сағат. Егер аттасақ, біз жеңіп қаламыз. Енді біз бөлменің мына жағына шығуымызға болмайды, ал мына жағында 24 сағат өмір сүруіміз керек. Енді біз таңғы аз дайындаймыз. Раздар плавленый сыр. Төсектеріміздің барлығын жинаймыз. Себебі барлығы өз-өзімен жинап қалмайды. Ішінде жоқ. Кешірім сұраймын, алдын ала. Ал біз бірінші заданиямызды тартамыз. Так, бірінші мынау
мына задание. Мода плюс фотосессия. Мне өзіңізді тапсырмаларыңыз қазір біз осыны орындайтын боламыз. Аружан мына көйлекті киеді, ал мен мына киімді киемін. Ал енді модель. Сені 2 сағат жасадық, өте шаршап кеттік. Сол үшін бізді қолдап лайк басып, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Біз негізі көп фотоға түстік, бірақ біз оны салмадық. Себебі видео ұзақ болып кетеді. Біздің полкамызға абзар жасай кетейік. Мынау менің киімдерім әлетін жер. Да жерде бірақ Аружанның шубастыр, себебі ол ұзын және Аружанның мына полкасына мүлдем сыймайды. Я менде өзімде қазақ көлігім бар. Жаңағы киімдерім барлығы менің осы полкамда тұрады. Ал мынау және тағы менің полкам бұл жерде. Пижама, футболка, триколар, кофталар бүктеліп тұрады, ал мына жерде Аружандық. Өздеріңіз байқаған шығарсыздар, Аружанда киім менікіне қарағанда өте. Өйткені мен Айшаның қысқарған киімдерін өзіме алып кетемін. Негізінде бұл да Айшаның кім менікі өзіме қысқарып қалды. Даже шорты менікі. Және мына жерде бізде осында қорапша, ішінде біздің поездар бұстады. Ал мына жерде бізде габодилар, капроны, етекке арналған. Мінекі бұны мен көшеде киемін, ал мен бұны онлайн кезінде киемін. Бұл көйлекті мен тойларға да киемін. Солай. Ал мына жерде бізде Фатима Қасапетканың пластин. Бәрі нормальны ма? Я. Давайте. Асыл. Достар, бізге обед келді. Кола. Және қорыта. Картошка. Капуста. Кен нан. Мен осы тамақты өте қатты адам.
Бастар капуста денсаулыққа өте пайдалы. Көп жеу. Қайтадан ішіміз пыса бастады, сағат 4-ке жақындап қалды. Енді біз сіздердің қайтадан заданияларыңызды тартамыз. Так. Сіздерге көрініп тұр. Сурет салу. Қазір біз енді сурет саламыз. Шықты комментарияға жазып кетіңіздер. Негізі Аружантка деп шықты. Менің ойымша Айшанаға себебі Айшада прям искусственный менікі Пикачу. Достар, менікі басы қазан бас қойма. Байқыстың басы барамын. Басы денесінен кеткен. Енді өздеріңізге кімнің суреті ұнады, соны комментарияға жазды. Ұмытпаңыздар. Қазір осы видеоны стопқа қойып, телефонды бұрып, комментарияға жазып кетіңіздер. Достар, біздің үшіміз пісіп кетті, сондықтан біз бір-бірімізді бояндырайық деп шештік. Қазір сіздерге мини-обзор біздің косметикамызға жасап кетейік. Мына жерде бізде ең бірінші крем, соның сізді шетіней жаз. Емес. Сондықтан біз оны вообще қолдамаймыз. Тек біздің косметикамызда тұрады. Аружанның кремі. Менің кремім осындай бетке арналған. Пудра. Бұл жерде бізде соңғы маска.
біз барлық маскалар, негізі бізде маска өте көп болған, бірақ біз көбісін уже жақтырсайық бетімізге. Тек осы ауаймен ғана алдым. Келесі бізде мынау стрелка жасалған. Екі помада. Мынау матовый. Мынау матовый помада. Мынау, ну, кішкене ғана матовый, бірақ бұл блеск для губ деп айтуға болады. Келесі бізде гигиеническая помада. Осындай май, тырнақтарға арналған май. Тени Фаберликтен тоже мені қараңыздар. Бұл тоже стрелка жасатын. Стрелка, көзге стрелка жасалған. Ама бізде ернінің сыртына жағатын, атын бірақ ұмытқан. Мынау бізде помада. Точно гигиеническая емес, себебі мынау бізде гигиеническая, мынау бізде точно блеск для губ. Я вот кинула ерінді цвет. А мынау анамның кішкене, бұл французский духи, кішкене қағаннан кейін анам маған бере салды міне осындай. Және осындай духи. Фаберлик. Осындай маған негізі осы духи қатты ұнайды. Иісі прям әдемі. Сонан кейін осындай екі заколка бізде, мынандай заколка және мынандай заколка. Негізі біз мынаны көшеде көп тағамыз, ал мынаны біз үйде көп тағамыз. Ал енді бір бірімізді бояндайық. Подводка. Давай, бірінші мен саған. Қорықпа, әдемілеп бояйық. Ақырын бояш, пожалуйста. Және достар, біз бір бірімізді әдемілеп бояйық деп шештік. Әйтпесе. Себебі біз ана видеода бір бірімізді жаман бояндырып. Неужели хоть бір нәрсе әдемі шықты? Иә. Бір нәрсе хоть. Так, бізде мынау кетті, мынау кетті, мынау кетті. Енді тырнақтарымызды боялайық, давай. Мас. Не бізде осындай. Ой. Давай, кел. Достар, ал сіздер салон красотыға барып көрдіңіздер ме? Жазып кетіңіздер комментарияның астына. Міне енді соңғы бізде тени қалды. Тени негізі өте опасны. Біз үшін, себебі біз тени мен мүлдем бояна алмаймыз. Төрт түс бар. Сен қандай түсіндейсің? Дайыр болсын. Негізі бізде су теннің кесточкасы жоғалып қалды, сондықтан біз уха чисткамен бояймыз көзімізді.
болдыңыздар. Арынды кореянкалар жерді болып тұрғыз. Мен, в принципе, тоже не білес, негізі кореянкалар анда стрелкам бітіп шығару. Сол кезде олар кореянкалар соқылады. Сон прическа сонсы тарты болады, и потом вообще соқылады. Кімнің боянғаны әдемі болды. Мына бетті мен бояндырдым, мына бетті Аржан бояндырдым. Комментарияға тоже. Неге жамандарыңыздар? Достар, жаңа біз боянамыз дегенше уже кеш батып кетіпті. Қазір біз енді ужынды күтіп отырмыз. Қыздар, уже ужын. Достар, сағат 8-ге жақындап қалды. Біз сіздерді Соңғы тапсырмаларыңызды орындаймыз. Пародия! Так, қандай мультике пародия сазақ болады? Спанч Боб! Что мне Спанч Боб? Блин, ну дай мне Патрик Боб. Сквидвард болады, мяқсы болады, не дам. Ну ладно, сейчас поставимся. Вы готовы, дети? Да! Я не слышу! Да, капитан! Кто проживает на дне океана? Спанч Боб Сквепенс! Желтый губка, малыш обезьян! Спанч Боб Сквепенс! Кто побеждает всегда и везде? Спанч Боб Сквепенс! Кто живет как рыба в воде? Спанч Боб Сквепенс! Спанч Боб Сквепенс! Спанч Боб Сквепенс! Спанч Боб Сквепенс! Большой розовый неудачник. Награда! Я никогда не получал награду. Вот, смотри, я получил награду. Достар, мне қараңыздар сағат 10 болды. Ровно сағат 10-нан 10 кетті. Қазір біз ұйықтаймыз, себебі сіздердің тапсырмаларыңызды орындаймыз деп өте қатты шаршадық. Негізі біз сағат 12-ге дейін жүреміз, бірақ бүгін осылай шаршап кеттік. Бірақ сіздердің просмотрларыңызға және тапсырмаларыңызға көп-көп рахмет. Кеттік, ұйықтаймыз.